негізі мынау ұршық ол енді ось сияқты нәрсе ғой. Мировая ось деген ұғым бар. Евразия халықтарының мифологиясында жер кіндігінде ғаламтау, ғаламтаудың басында ғаламдық ағаш, жер ортасы. И ұршықта сол сияқты ол да сол ось, ғаламдық остың бір түрі, былайша айтқанда. Және де ол айналады ғой. Сосын мынандай неше түрлі жүннен жіп иіргені ол хаостан үйлесімдік, тәртіп жасау сияқты процесс. Иіру жалпы бір нәрсені піспекпен пісу, иіру ол бәрі де хаостан бір нәрсе жасау, әлемді жасау, тәртіпті жасау. Сонда бүкіл және жіп деген өмір жібі сияқты қабылданады. Қазақтарда бұрында болды ғой ұғым, адам ұйықтағанда оны жаны бір жақта ұшады, жаны денесіне бір жіп арқылы жалғанады. Адамды сілкіп оятуға болмайды, шошытып оятуға болмайды, өйткені сол жіп үзіліп, адам өліп қалуы мүмкін, жаны ұшып кетеді деген. Сондай нәрселер болды ғой, қазір ғой, бәріміз будильникпен тұрамыз, менен басқа. Сонда бүкіл көп халықтарда мынау жіп иіретін құдай әйел, құдай тәңірие, олар тағдырдың тәңіриесі болып саналған. Сондай. Қазақта енді кішкене ожағы кетіп қалды. Қазақта көбінесе мынау өрмек тоқып жатқан әйел. Анау бар ғой, мысалы, қозы көрпеш өрмекті үзіп кетеді, тағы да бір батыр кейіпкер бала кезінде ойнап жүріп өрмек өзеді. Сонда анау кемпір оған айтып тастайды ғой, немене жерде жүрсің, сенің анау жақта 8 ағаң жоғалып кетті, я сенің қалыңдығың бар, айтырылған, не жүрсің, сенікі не жүріс деп шындықты айтады. Сосын қаһарман жолға шығады, мақсатына ұмтылады. Ол қазір біз жай ғана кемпір деп қабылдаймыз, шынында ол сол тағдырдың иесі. Оған шындықты ашып, өмірлік мақсатын көрсетіп жіберетін. Сондай кемпірлер ғой. В общем, жіп деген оңай нәрсе емес.